Түркістанда Райымбек Сейтметовтің туған күнін орай қолтаңба атты апталық басталды. Онда Райымбек Сейтметовтің өзі сахналаған қойылымдары апта бойына көпшілік назарына ұсынылмақ. Толығырақ келесі бейне материалда. Көктүріктер трагедиясы тарихи шындыққа негізделген. Заманымыздағы 630 жылы Қытай империясы жеңіліске шоратқан бірінші көктүрік қағанатының ұлтазаттық күресін суреттейді. Содан болса керек, Райымбек Сейтметовтің өзі режиссері болған қойылым Анадолы елінде зор ықыласпен қолдауға ие болған екен. Намық Кемал Зебек деген мәдениет министрі болған. Сол кісі бізге қолымызға осы көктүріктердің түркше нұсқасын ұстатып жіберді. Бахтияр Вахапзады деген кісі авторы бұл пьесаның, әзербайжан кісі. Ол жаңағы Намық Кемал Зебек мырзаның досы, менің досым деді, мына керемет дүние Райымбек ағайымызға. Аға деді, мына пьесаны сіз қоялас, керемет қоясыз, осыны алып, қазақшаға аударып қойсаңыз, сосын түркшемен алып кесеңіз. Қазақшасын қойып болғаннан кейін түркшеге аударып, жақсылап жаттап, сіңіріп алып, Түркия мемлекетіне 3 мәрте гастрольдік сапарға шықтық. Түрк тілінде. Түрк тілінде. Қойылымда билік пен мансап үшін бауырлар бір-бірінің қанын төгуге дейін барады. Ал ұрымтал тұсты оңтайлы пайдаланған Қытай империясы қулық пен айлакерліктің арқасында көк түрк қағанатына шабуыл жасап ойсырата соққы жасайды. Жалпы спектакль өте жоғары деңгейде болды. Актерларға алғысым шексіз. Жалпы бұл пьесаны мен түрк тілінде оқыған болатынмын. Кандымызы Кесен Кылыч деп аталады. Ол жерде маған ең қатты қызықты образ Селжан Хатунның образы болатын. Екі ақ сахнасы болса да актриса жақсы алып шықты деп ойлаймын. Спектакль жоғары деңгейде өтті. Райымбек Сейтметовтің қойған қолтаңбасы ғой енді бұл көк түріктер. Жалпы Райымбек ағай қалай сахналады, солай болды деп ойлаймын. Себебі біз толықтай сезіне алдық. Ал қойылымнан шыққан көрермендердің көпшілігінің сөзінше актерлердің шеберлігі жоғары деңгейде. Өте керемет болдым. Көрініс ұнады, бізге жақсы болды. Демалдық күшті. Өте керемет болды бұл қойылым. Маған өзіме өте қатты ұнады. Себебі мынау өзімізде де қазір Қазақстанда да Қытай басып барды ғой, сол өте керемет, сол әсер етті маған. Состав өте керемет, жоғары деңгейде. Жалпы Райымбек Сейтметов Ноғайбай ұлының шәкірттері өте керемет. Актерлық шеберліктеріне сөзім жоқ. Айта кетейік, тарихи оқиға мен қазіргі замандағы жағдайды шеберлікпен ұштастыра білген қойылым қолтаңба атты апталық аясында қойылды. Ал қала тұрғындары мен қонақтары 9 наурызға дейін Райымбек Сейтметовтің өзі сахналаған қойылымдарын тамашалай алады. Ақтарға Мұхаддас, Дархан Балғынбек, Түркістан 24.